Өзіміздің брендпен жасалған по заказ қазақ сумка деп. Логотиппен. Бұл су өткізбейді и соққыға төзімді, антиударный дейміз ғой. Ешқандай ештеңе болмайды. Машинамен басса да үстіне шықсаңыз да сынбайды бұлай. Орнына қайтып орнына келеді. Қалпына келеді. Бесінші класстан бастап бизнеске деген өзімнің қызығушылығым болды. Содан бастап алып сатумен айналыса бастадым. Өзіміздің районда жаз кезінде андай бильярдный столдар бар ғой. Сол бильярдный столдарды қойып, 6-шы класстың баласымын ғой. Елдерге солға кейбіреу бір жұмыртқа әкеп береді, кейбіреу 2 жұмыртқа әкеп береді. Ескі бильярдный стол болды. Соны елдерге арендовать етіп жұмыс жасадым. 7-ші класс оқып жүрген кезде өзіме деген әзіргі балаларды білмеймін, мысалға өзім өз киімімді, аяқ киімім болсын, мен вообще сол кезден бастап өзім кәдімгідей саудаласып бәріп алу өзімнің мойнымда болды. Маған әке-шешем өйтіп әкеп берген жоқ. Негізі отбасым туралы айтып кетсем, әкем мектептің директоры, шешем мұғалім. Отбасында 8 біз. 4 ағам бар, 3 әпкем бар. Мен үйдің ең кенжесі болдым. Мен ақшадан неден ешқандай қиыншылық көрмей еркін өстім мен. Мектепте де білімім 4-пен 5-ке орташа оқыдым. Бірақ мен всегда әрқашанда еркіндік, өзімді еркін сезіне ала бастадым. Содан бизнеске деген өзім құлшынышым болды. жылы мен Қазақ сумка компаниясын құрдым. Бірінші менде 2 бизнес болды. Біреусі осы сумка болды, екінші спорт товарлары болды. Чемодан сумка болды. Соны мен қарап, нұсқауы бойынша, алдыңғы ағаларымның нұсқауы бойынша сүзгіден өткізіп, осы чемоданға бірінші кеттім. Содан Алматы Харгосына шекара бізге жақын. Бұл кезде 380 километр. Күніне барып, машинамен күніне барып, бір рейс товар алып келеміз, күнде әкеп сатамыз, оптым өткіземіз. Солай жұмыс жасап жүрдім. Содан сатумен айланыстым. Сатқанда менде сату менің негізі өнерім деп айтсам болады. Бизнесте ең маңызды сату. Мен әр нәрсені сата аламын. Сол чемодандарды әкелем, өткізем, оптовиктерге өткізем, сатам, қайтадан барам, қайтадан келем. Қиыншылықтар болды, бірақ ол кезде машинамен таксовать етіп жүрдім, бала-шағамды асырап жүрдім. Барлығы жақсы болды. Содан қиыншылықтар келіп, ол сатып алудан пайда аз түсе бастады. Содан жолдың расходы бар. Мен осы сумкаларды әкеліп, Алматыда 2013-тен бастап құрай бастадым. Сборка чемодан. Қазақ сумканы официально тіркеп, заңды түрде әкеліп, мемлекетке налогын төлеп, сол кезде даму қорынан кәсіпкерлерді қолдау бағдарламасы бойынша 2020 бағдарламасы бойынша 60 миллион кредит алып дамудан. Сол сборка чемоданды құрастырумен айланыстым. Қазірге дейін айланысып жатырмын. Негізгі біздің бизнесіміздегі ең негізгі табыс көзі оптым. Бүкіл Қазақстанға, Россияға жіберіп жатырмыз, Қырғызстанға, Өзбекстанға біз оптымен айланысамыз. Біздің заттарымыз халыққа қолжетімді де баға, ең маңыздысы. Баға қымбат емес, халыққа қолжетімді баға. Болашақта 100% өзімізді құрап, жұмыскерлер өзіміз тігіп, материалдарды өзіміз шығаруға деген
болашақтағы арманым бар. Сол арманға жетем деген мақсатым бар. Өндірісті кеңейтуге болашақта енді қазір бізде 48 сотрудник бар. Болашақта соны 500-ге, 1000-ға жеткізсек, бүкіл 100% қазақ сумка деген ұлттық әзірге қазақ сумка деген бренд қалыптастыру мақсатымыз. 2017 жылы 2017-ден 18 жыл даму қорынан 60 миллион бағана айттым, кредит алдық 6%-пен. Негізі көп адамдар айтады, кәсіпкерлер кез келген мәселе жол ол қиын, істеуге болмайды, бермейді, өте дейді. Мен шынын айтқанда маған даму қорынан алу ешқандай проблема болған, қиындық туған жоқ. Банкке бардым, Жусан банкке бардым, құжаттардың бәрін заңды түрде өткіздім, бухгалтерияны өткіздім. Айналасы 25 күннің ішінде мен 60 миллионды алдым. Заңды түрде өзімнің компаниясынан контрактпен сумкаға салдым, чемодандарға. Отчеттарын көрсетіп жатырмын. Ешқандай қиындық жоқ. Бүкіл кәсіптерге айтарым, негізі мемлекеттің бағдарламасымен даму қорын қолдап отырған бағдарламалар өте көп, соны пайдалануға болады. Енді әр адамның арманы бар. Армандасаң, еңбек етсең, алынбайтын қамал болмайды. Арманыңа жетесің. Бірінші арман, жоспар. Екінші, өзіңді алып шығатын тек қана өзің ғана еңбек ету керек. Жалықпай еңбек етсең, барлығына жетесіз деп ойлаймын.